Ассаламу алейкум, дорогие телезрители. С вами очередной выпуск из серии социального проекта. И мы сейчас вместе с Джанаділом находимся около мечети Аскер-Ата, города Алматы, где нас уже ожидает. Я, құрметті телекөрермендер, қиналған кезде жүзімізді қыблаға қарататын сияқты мұқтаждық сезінген адам мешіттен көмек көргісі келетіні ақиқат. Бүгін имамнан біз садақа қорының сіздермен бірге мұқтаж адамға балық емес қармақ ұстат деген керемет жобасымен таныстыратын боламыз. Будьте с нами. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Қалайсыздар? Баракатум. Алхамдулилла. Жәке, қалыңыз қалай? Қош келдіңіздер. Денсаулықтарыңыз жақсы ма? Иә, алхамдулилла. Кеңіздер. Алеке, бір өтінішпен келдік сізге. Иә. Мына серік бауырымыз екеуміздің әлеуметтік жобамыз бар ғой, бағдарламамыз. Соған кейіпкер іздеп жүрдік. Енді сіздерге мұқтаж адамдар көп келеді. Осы дәл қазір осы сіздерде бір қатты мұқтаж болып тұрған бір адам бар ма? Иә, бізге әрдайым келіп тұрады. Шамамыз келгенше ол кісілердің өтініштерін орындап береміз. Соның ішінде тағы да бір отбасы бар. Көп балалы ана Байсар келе тұратын. Берсеңізші. Берсеңізші. Не? Қандай мұқтаж болсы? Көп балалы. Жалғыз басты ана, Назым есімді. Бәрекелді. Қанша баласы бар? 5 баласы бар. Тамаша. Болат, мынаны біз ала берсек. Иә, әрінші болады. Бәрекелді. Рахмет сізге. Алла сабыр. Рахмет сізге. Алла разы болсын. Жақсы. Алло, саламатсыз ба? Назым бекен? Я бұл асыларына телерінасынан мазылап тұрмын сізді. Есімім Жанаділ болады. Сол бізде бір арнайы жоба бар, әлеуметтік жоба, социальный проект деген бағдарламам. Сол бағдарламаға сізді түсірсек деп едік, мештен алдық сіздің ақпараттарыңызды. Сол мүмкін болса шамамыз келгенше сізге жәрдем беріп көмектессек деп едік. Егер сіз қарсы болмасаңыз, біз сізге қарата келе жатырмыз. Әлбетте, я бір жарты сағатта Құдай қаласа сізде боламыз. Аха, жарайды, рахмет, сау болыңыз. Дорогие телезрители, по дороге мы заехали на рынок, чтобы купить овощей, фруктов, продукты питания. Сәлеметсіз. Бізге күрішіңізден берсеңіз. 5 кило күріш. 5 кило күріш. 1100-ден сізге түсіріп берем, мынаны алады. Соны да жақсы, екеуі да жақсы. Мынаны алайық, мынаны алайық. Соны алайық. Так, давай масло возьмем. Не, май керек. Май. Сосын тағыны аламыз. Так, Жаке, у нее получается 5 детей. Может быть, давай что-нибудь, да, сладости какие-нибудь возьмем. 5 шоколад бересаңыз. 5 шоколад бересаңыз. Ана бір вафлиңізден бересаңыз. Біреуін, аха. А давайте мен сізге мына сокты берейін со скидкой. Аласыз ба? Соны алайық. Сүйтіп бересіз. Иә, сүйтейін соны. Соны бересаңыз сол кезде. Мынаны алып тастайық. 6250 болады. Аға, бізге мандариніңіз қаншадан ба? 350-ден деген 400-ден сатады. Осыны аға, беріңіз. Бір 2-3 килограммдай бере беріңіз. Алмадан 2-3 кило беріңіз. Бір екі лимон алайық. Иә, лимон алайық, бір екі лимон беріңіз. Но превосходыңыз қаншадан? 370. А киви у вас почем? Киви 600 Алмадан беріңіз. Превосходтан
1 кило, мынадан 1 кило берсеңіз. Сейчас. Мінекеңіз аға. Жақсы, рахмет аға. Спасибо. Алла разы болсын. Сегодня сумма наших покупок составляет всего-навсего 10 тысяч тенге. Сау, Джеки. Назым деген кісі керек еді. А, осы үйде тұрады ғой. А, рахмет. Келіп кетті ма? Саламатсыз ба? Назым ба? Сәлеметсіз бе. Асыларын әтелерін асынан. Бола ма? Күрген. А, бісмилла. Ал, бисмилла. Ой, ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Мынау батырлар. Қалайсыңдар? Ой, ассалаумалейкум. Қанам, берге қоя салайын. Ал, бисмилла. Мінекеңіз. Ой, бәрекелді. Енді, я бұл асыларына, телерінасына атынан балаларға базарлық болсын деп азымас азық түлік алдық. Балалар да жақсы көреді ғой тәттіні, ә? Тәттіден берей. Ой, жаным, келе ғой. Бес балаңыз бар, ә? Келе ғой, жаным. Кеш, бейбарыс ма кән? Кішкентай, иә, жалақтан қызғанды ма? Мін. Ой, бейбарыс ма? Қоя салады да. Ой, маға дейді. Ма? Алла ғой, алла ғой. Ма? Ма? Мағы. Құчын. Өкпілі отыр ол бала. Түспей қалдым мен деп атырма камераға. Сол, Назым, егер рұқсат етсеңіз, біз бағана енді телефонмен сөйлескендей, керемет бір садақа қорында жоба бар. Әлгі мұқтаж адамға балық емес қармақ ұстат дегендей. Сол, бір бейгілі бір кәсіпке бейімдейді адамдарды. Тегін оқытады, сөйтеді, болашақта егер мысалға тамақ істеуге икеміңіз бар ма, қандайға икеміңіз бар, сол кәсіпті тегін оқылыма оқытады, үйретеді, сөйтеді, арғарата жұмысқа тұруға жәрдемдеседі. Сөйтіп, біраз кәсіп істеп, байып атқан, кәдімгідей дүние тауып атқан адамдар бар. Сондықтан да, егер рұқсат берсеңіз, біз сізді сол садақа қорына тіркеп, арғарата қалай, қандай кәсіпке бейімдеуге болады, соны сөйлесек. Мен Аманхана Назым Бақыт қызымын. 26 қарашада 85 жылғы дүниеге келгенмін. Қай жерде тудыңыз? Шалқар ауылында өзім білмеймін. Одан кейін бір оқиғалар болып, өзіміз осы Басерке деген ауылға көшіп келдік. Әкем қайтыс болып кетті. Шешеміз тастап кеткен, өзіміз үш қызбыз. Ең үлкені менен кейін тағы да екі қыз бар. Оларды тұрмысқа шықты. Аллаға шүкір. Өзінің бала шағасы, ата-енесі мен қолдарында тұрады. Туысқандарының қолында көп шыдамайсың, бәрі балаларың тұрғыздырмайды онша. Содан кейін шешеміз деп бардым, енді анам ғой бәрібір деп. Бірақ
бір аптада болмай қайтарып жіберді. Өзінің күйеуі бар екен, өз өмірі. Өзім ерте жұмыс дегеннен кейін бәрі жұмыс істеп пісіп өскенмін. Қазіргі уақытта өзім пирожки сатамын. Таңертең тұрамын, нанымды ашып базарға түске дейін таратып шығуға үлгеруге тырысамын. Аллам берген әйтеуір тәубе деп сонымен қайтамын. Оған шейін үлкен ұлым мектепке кетті. Ол уақытта түске дейін үлкен ұлым балаларды қарап өзі үйді қарап отырады. Үлкен ұлым тез ер жетіп қалды. Сана сезіні ерте оянды баланың. Отын табытау, отынмен де қиналдым осы 2 жыл бойы. Бірақ құдайға шүкір әйтеуір ол күн өткіздік. Жазымызда шықты. Рахмет түсіп келгендеріңізге. Өмірім осы өз басымда үйімде жоқ, кішкентай кезімнен болмағанды. Әр күнге шейін осы 30-дан астым. Жерім болса, хотя бір бөлмеде временкам тұрсам, балаларымның үйім бар деп айтам. Наным болмаған аш отырған күніміз болды. Қалада тұрған кезде ұлым, үлкен ұлым жанымызда тойханада болатын. Сорақтан барып, тойларға қатысып барып, анамнан көтеріп келетін маған. Үлкен ұлым. Жіберме десем үйден қашып кетіп. Мама, нан әкелдім, анан әкелдім деп. Осы бармашы балам деп жылап тұрып сұрап, әйтеуір болмағаннан кейін бұзылады ау деп осы ауылға көшіп келдім. Күйім келіп кетіп жүрді, тұрамыз жақсы бәрі деп. Бірақ жоқ-жоқтан ұрыс басталады, ана жоқ, жұмыс жоқ. Бірақ күйімде өзім бел ауыратын бір грыжыл деген бір ауру бар, ручик болып өзі. Шыдайсың, өндемейсің, бірақ енді аш отырған кезде ұрсатын күндеріміз болады ғой енді. Киетін киіміміз болмады біздің, шын айтсам. Балаларым бәрі жыртығын жамап, сөйтіп отырдым. Әйтеуір бір жақсы кісілер киіммен көмектесті арасында продуктымен. Бір кісі бар Жанна деген, Тима деген өзі. Үлкен деп айтпаймын, жас екі. Постоянно келіп әйтеуір қалым сұрап, телефонмен звондап, әйтеуір анда-санда продуктымызды әкеп береді. Шүкір, рахмет. Қолдайды әйтеуір. Қорықпа, бәрі жақсы болады. Достарым да жоқ, шығымым да жоқ, сол кісілер қалымды біліп тұратын.